Туған жерім жуалым, тұл біздім тамаша жуалымда, жуып өскен бетімді бұлағында, тамылжыған табиғат кен далама, мұн төгілер жүректен жырағыла. Жуалыда балалық күнім өткен, маңдайымнан мақпалды түнім өпкен, сан арманға беріліп ұйықтап кетіп, оянамын ақ таңға бір үмітпен. Ғажайыпсың ғой тіршілік өмір неткен, көркем өлкем жанымды көңілдеткен. Бұл аймақта баукендей батырлармен, шерхандай аталарым туып өскен. Талай ақын өзінде жырлап кеткен, қойнауым бар, құпия сырға бүккен. Қасиетін өлкемнің өрнек етіп, мен өлеңмен мәңгілік жырлап өтем. Сәлеметсіздер ме? Менің есімім Тоқтамұрат Жанары. Мен Өскемен қаласы номер 5-ші орта мектебі 10-ші А сынып оқушысымын. Бүгін мен сіздерді өзімнің туған өлкем Шығыс Қазақстан облысының табиғатымен таныстырамын. Шығыс Қазақстан облысы табиғатымен ерекшеленеді. Бұнда тау жоталары өте көп. Ертіс өзенінің шығысында Кенді Алтай, Тарбағатай, Оңтүстік Алтай, Азутау жоталары болса, Ертістің батысында Қалба жотасы, Семей, Арқалық, Шыңғыстау, Ақшау жоталары. Шығыс Қазақстан облысы тек тауға емес, өзендерге де өте бай. Әсіресе Өскемен қаласы Ертіс бойында орналасқан. Су ресурстарына келетін болса, облыстың әсіресе Кенді Алтай өңірі жер беті суларына бай. Олар Ертіс өзені мен Балқаш Алакөл алаптарына жатады және негізінен өзендерден тұрады. Ең әдемі өзендер мен көлдер Зайсан, Марқакөл, Ертіс және Бұқтырма су алабы. Саумын әзір Сәулетай, сағындым да жаздым хат. Жүргенім Ертіс өзені, мінгенім Алтай бірақат. Мүсәпір болдым, кез болдым, сағындырған саяхат. Көрмеген жер бөтен ел, көргенім бір рақат. Жазылып жаңа келеді, жанға түскен жарақат. Ертіс өрлеп келеміз, көңілім жай бірақат. Сонымен өмір қызықты, көңілімде жалғыз махаббат. Төбем аспан торғыннан маужыраған кең майдан, астым ағын толқыннан салдыр күлдір су ойран. Суда балық көкте құс, бұлбұл әні тоғайдан. Осы бір кезім жақсы кез, жаным тәнім тыңайған. Жатыр жосып нұр төгіп, ежелгі Ертіс енеміз. Ағын айырып су төгіп, Ертіс өрлеп келеміз. Бар сұлу жер Өскемен, қатпар-қатпар қайнар тау. Алтын күміс қоламыз, асыл жиіп қойған тау.